Ауыр науқасқа шалдыққан сотталушыларды ауруханаға жіберуге болады. Бүгін сенаторлар қылмыстық жауапкершілікке қатысты заңға енгізілген бірнеше өзгерістерді мақұлдады. Оның ішінде дерт меңзеген сотталушыларға қатысты тармақта бар. Бұрын оларды түзеу мекемесінің табалдырығын аттағаннан кейін ғана емделуге жіберетін болса, енді тікелей сот залынан емханаға жөнелтуге болады. За 5 лет было освобождено. Осы 5 жылдың ішінде денсаулығына байланысты 27 адам босатылды. Оның ішінде өкінішке қарай 25-і қайтыс болды. Екеуі түзеу мекемесіне қайта оралды. Бұл санаулы күндері қалған жазасын өтеушілердің жақындарымен бірге болу үшін жасалған жағдай. Егер бәрі жақсы болып емделіп жатса, қайтадан жазасын өтеуді жалғастыра береді. Ешкім де жауапкершіліктен құтылып кетпейді. Яғни бұл тек ауыр науқасқа шалдыққан сотталушыларға ғана қатысты, дейді ішкі істер министрі. Ал қазір істі болып жатқан ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төрағасы Кәрім Мәсімовтің денсаулығы қалай деген тілшілер сауалына Марат Ахметжанов «Мен ол жағын білмеймін» деп қысқа қайырды. Айта кетейік, бүгін қылмыстық жауапкершілік туралы заңға басқа да өзгерістер енгізілді. Мысалы, енді жазасын өтеуші әйелдер баласын 4 жасқа дейін өзімен бірге қалдыра алады. Бұрын тек 3 жасқа дейін рұқсат берілетін. Сондай-ақ жаппай тәртіпсіздікке шақырушылардың да жазасы қатаңдады. Енді ондай бұзақылар бұрынғыдай 3 жыл емес, 5 жыл мерзімді арқалап кетуі де мүмкін. Ал бейберекетсіздікке әлеуметтік желі арқылы үндейтін болса, жаза мерзімі тіпті 7 жылға дейін ұзарған. Осы ретте министр Ахметжанов бейбіт шеру мен жаппай тәртіпсіздікті шатастырмауды өтінді. Егер жалпы тәртіпсіздік ол дегеніміз шығайық, ұрайық, соғайық, жағайық, сондай бұзақшылық жасайық деген кезде, сол кезде ғана қылмыстың құрамы болады. Тіркелген қылмыстың, егер оны күдікті қылып тану үшін, оның ой пікірін, ниетін білу керек. Қандай ниетпен? Егер ниет болмаса, жаңағы жаман пейілі болмаса, ол қылмыс құрамы болмайды ол жерде.